Biz jamoamiz bilan Qoraqalpog'istonga, Mo'ynoqqa, ya'ni Orolga keldik. Ushbu sonimiz orqali Orolning haqiqiy fojiasi va bu yerlarda qachondir oqgan suvlarni tasavvur qilmoqchi bo'ldik va qaysidir ma'noda sizga ko'rsatmoqchi bo'ldik. Orol bo'yida yashayotgan aholi bilan suhbatlashdik. Bugungi sonimizda o'zimizni ushbu yerdagi tasavvurlarimiz, taassurotlarimiz haqida ko'rsatib bermoqchimiz. Orol dengizi shimolda Qozog'iston, janubda esa O'zbekiston chegarasida joylashgan. Markaziy Osiyodagi yirik sho'r suvli ko'l va dunyodagi 4-yirik ichki suv havzasi bo'lgan. 50-yillarda Orol dengizi havzasida yirik irrigatsiya loyihalari amalga oshiriladi. Bunda paxtani keng miqyosda ekish ishlari olib boriladi. Stalindan keyin Xrushchev ham paxta yetishtirish ishlarini davom ettirdi. Sug'orish loyihalari ko'lami juda keng edi va quyi oqim talablariga unchalik e'tibor berilmadi. Bundan tashqari, ochiq suv yo'llari ko'p chiqindiga olib keladigan usullar samarasiz edi va to'g'ri drenaj zarurligiga jiddiy ahamiyat berilmagan. Mana shu omillar ham Orolning qurishiga sabab bo'lgan. 1960-yilda Orol dengizi yuzasi dengiz sathidan 53 metr balandlikda joylashgan va taxminan 68 ming kvadrat kilometr maydonni egallagan edi. Uning eng katta uzunligi shimoldan janubga deyarli 435 kilometr, sharqdan g'arbga esa 290 kilometrdan sal ko'proq edi. 60-80-yillarda Orol dengizi Amudaryo va Sirdaryo oqimining keskin kamayishi tufayli tez qurib borardi. Har yili unga qo'shilishi kerak bo'lgan 56 kilometr kub suv paxta dalalarini sug'orishga yo'naltirilgan. 2007-yilga kelib Orol 4 ta ko'lga bo'lindi. Ular Shimoliy Orol dengizi, Janubiy Orol dengizining sharqiy va g'arbiy havzalari hamda kichikroq Borsa kelmas ko'li. 2009-yilda esa Janubiy Sharqiy ko'l Orol dengizining g'arbiy chekkasidagi ingichka chiziqqa aylanib qoldi. Keyingi yillardagi harakatlar tufayli Janubiy Sharqiy ko'l juda kam miqdorda suvga to'ldi. 2014-yil avgust oyida NASA tomonidan olingan sun'iy yo'ldosh tasvirlari Orol dengizining sharqiy havzasi butunlay qurib qolganini ko'rsatdi. Sharqiy havza hozir Orol qum cho'li deb ataladi. O'zbekiston hududida Orol dengiziga eng yaqin tuman Mo'ynoq. U Qoraqalpog'iston Respublikasi poytaxti Nukusdan 200 kilometr uzoqlikda joylashgan. Aholisi 2023-yil 1-yanvar holatiga ko'ra qariyb 35 mingni tashkil qiladi. Orol fojiasi haqida chuqurroq ma'lumotga ega bo'lish uchun Mo'ynoq aholisi bilan suhbatlashdik. Birinchi qahramonimiz Ali Ag'a Shaddinov. Ular Orol dengizi qurishini o'z ko'zlari bilan ko'rgan. O'sha vaqtlari baliqchilik bilan shug'ullangan. 73 yoshli Ali Ag'a bizga Orol bilan bog'liq xotiralarini gapirib berdi. Assalomu alaykum. Amaka, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Toshkentdan keldim-ku. Toshkentdan keldim. Ha, yaxshi. Siz oldingizga kelib bir Orol haqida suhbatlashib ketaylik deb keldik. Hammasi keladi. Endi Orol tengizida baliq ovlaganlar ham frontovikday. Azg'antay qoldi, 1-2 odam qoldi. Bu yerda 87 ga adam bor. Ol gapira olmaydi, endi so'ylamay qoldi. Pastelniy bo'lib qoldi u. Ha, yo'q-e? Ha, pastelniy bo'lib qoldi. Hozirgi yosh avlod ko'rmagan, bilmaydi hamda Orolni. Yoshlarning ko'rganlari bor, biroq baliq ovlamaganda tengizda. Baliq ovlamagan. Biz baliq ovladik. Siz o'zi bu yerda tug'ilganmisiz, Mo'ynoqda?
Арал теңізінің жағасында, Арал теңізінің Әмударияның Арал теңізге құяр жерінде туылғанмын мен. Nechinchi yil? 1951 жылы. 51 yil. 54 жылы ояқта су ала бергеннен кейін су көп болған. Ha. 54 жылы осы Марат ауылы дейді. Марат ауылы көшіп келген. Содан бері су жерде тұрамын. Ha, bu yerga ko'chib kelgansiz 54da. 54 жылы су алып, теңізбенен, баржымен затларын салып, адамлардың бәрін көшірген ояқтан. Ha, u yoqda suv ko'payib ketganmi? Су көбейіп кеткен, су ала берген. Барған жеріне су ала берген тек. Ha, Amudaryo kengayib ketgan. Ата бабамыздың, атамыздың бабаларының бабалары бар балық аулап, балықшы болған. Совет үкіметі орнамастан бұрын балықпен күн көрген, балық аулаған. Совет үкіметі орнамастан бұрын Арал теңізі көп адамларды ашаршылықтан алып қалған бұл теңіз. Ал кейін Совет үкіметі орнағаннан кейін мына фронтқа балық жіберіп тұрған бұл жерде. Front, konservi, kombinat ishlab. Keyin nechinchi yil Orolga baliqchilikka chiqishni boshlagansiz? Men 68-yilda baliq ovladim Aral tengizida. U payt mana o'qib bo'lib, o'qib pishirib bo'lgandan keyin Aral tengizida men onda endi yana bir 20ga sonda jastagi balaman, men ағамлардың қасында балық овладым. Ағамлар өзінің моторына алды. Bizler o жерде мотоблюк деген болады. Мотоблюк. 4 адам болады мотоблюкте. Мен алдым, 5-ші болып мен алдым. Bir mekanik, bir kapitan, 2 резервой болады. Резервой дейді. МРФ деп жазып қояды. Атын МРФ 115 деген мотоблюкте балық овладым мен. МРФ деген Мойнақский рыбный порт деген номер. Ана үлкен катерлердің, судындылардың, олардың атылары болады. 37 бұл Қысым, Қазақстан, Қырғызстан деген атлары болады. Ана мотоблюкілерді атпамай тек толқы номері болады. Алдында Арал теңізі барақтында консерві комбинат 300-мен 1200-300 адам істеді консерві зауытта. 300-мен істеді. Бірсімен азанғысымен істейді, кеште смен тапсырады. 1 сағат уборка болады. Орларын, ана балық кескен жерлерін бәрін тазалап беріп кетеді. Ана сменге тапсырады. Дұрыслап тазаламаса, нетпесе алмай қалады сменді. Тоқтағаннан кейін сменді азайта берді, қысқарып тастады. 3 смен болатын болса 2 смен қылды. Ең кейіннен 1 смен қылды. Одан кейіннен барып, өзің рабочыларға сокращение қылып жіберді. Айтып қойды, сен келесің, сен істейсің деп. Үйінен шақырып алып, азмаз 1 тонна, 2 тонна балық келді, соны консерві қыламыз деп, 1 сағат, 2 сағат соны айдап кетеді. Mo'ynoq markazidan taxminan 10 kilometr uzoqlikda Uchsoy qishlog'i bor. U dengiz bo'yidagi kichik baliqchilar qishlog'i bo'lgan. Uchsoyda baliqchilarning eski uylari hali ham saqlanib qolgan. E'tibor bersangiz, uylar qishda isitishga qulay bo'lishi uchun kichik qilib qurilgan. Uchsoy juda kichik qishloq. Atiga 1000 ga yaqin aholi yashaydi. Odamlar asosan chorvachilik bilan shug'ullanishadi. Qishloq Qozog'iston chegarasiga yaqin bo'lgani uchun bu yerda asosan qozoqlar yashashadi. Tasvirga olish ishlarimiz qishloqdagi Navro'z bayramiga to'g'ri kelib qoldi. Har yili qishloq odamlari yig'ilib birgalikda bayram nishonlashar ekan. Bo'lmaydi, bu kurashning qoidasiga kelmaydi. 19
Uchsoyda shu yerlik Janahmet og'a bilan tanishib qoldik. Ular Orol dengizida teploxod haydagan ekan. O'sha yerda port bo'ldi ertada. Сол портта жұмыс істегенмін. Теплоходта айдағанбыз ертеде. Жан-жақты Қазақстаннан пароход келетін еді. Коммуна, Будаков, Фанфилд деген пароходтар. Дариядан пароходтар келетін еді. Менде груза келетін еді. Дариядан келген пароходтар фахта келетін еді. Қазақстаннан келген пароходтар бидай, көмір, басқа заттар келетін еді. Соны осы жерде түсіріп жан-жаққа тарататын едік. Біздер теплоходты соларға апарып, жаңа погрузка дейді, груз дейді, апарып тиеп, бір баржадан бір баржа өзгеріс қылатын едік та, сөйтіп жіберетін едік. Теплоход айдағанда бұл айтады. Теплоходта коммунадан келетін пароходтар ғой. Пароходтарды келгеннен кейін ол пароходтар тартып келе алмайды бұл жерге. Они тастап кетеді да. Кеткен пароходтар осы ана теңіздің алдына қойып кетеді. Сол алып қойып кеткен пароходтарды бізде теплоходта баржаларды бізде тартып әкелеміз. Бухтаға да, бухтаға әкеліп түсіреді. Груз болады. Сол груз босағаннан кейін екінші груз тиеледі, тағы тартып апарып, ана жақта кететін пароход бар ғой. Қазақстанға кететін болады, неге кететін пароходтарға біздер буксировать етіп береміз, дайындап береміз да. Тұрған жері сол аралдың ортасы, какас осы жерде тұрмыз. Пароход осы жерден өтеді, былай өтеді, ана жерде тұрады. Келген адамдар жұмыс істейді, таратамыз, жаңа айтқанда жібереміз жан-жаққа. 37 жылдары осы жерге су анау тау төмбешікке дейін барып тұрады дейді, биікке дейін да. 37 жылдан кейін су қайтқан әстен енді неғып қайтып. Кеше 79 жылы біз осы жерде госпароходты жаптық. Жауып, бәрін Қожелді пристань деген бар, Қожелді пристаньға апарып тапсырдық. Сонан кейін біздер басқа жұмыстарға өтіп кеттік та. 60 жылдан бастап Арал теңізі құри бастады да. Құрғаннан кейін бұл жердегі пароходство енді кеше 79-ға дейін жұмыс істедік. 79-да бар точно бұл жерде істеген жұмыс. Бұқты Мойнақта болды, жаңа сіздің айтқаныңыздай корабльдердің несі бар, қабірі. Сол жақта жұмыс істедік та біздер. Сол жаққа көшті да. Онан кейін судың өршіде қайтуы байланысты уже пароходство тарқалды. Ликвидировать етілді да. Кеңіз болған байытта біздің Мойнақ районы түсінесіз ғой, неде де ялбы бар да, Арал теңізі барлық дүниежүзінің бәрін асырады ғой. Консервісі бар, балығы бар, копченый бар, басқалары бар. Сол балықтың деген дүниежүзінде 350 тонналық баржалар толып балық кететін еді. Не деген балық ол? Бір дарияда ағып тұрған байлықта ол. Енді су кетті, қазір ештеңе де жоқ. Байлық кетті. Суда газ. Су болса тұрмыс жағдайы жақсарады, халықтың міне мал асыраймыз, малға да су керек, адамға да су керек, бәріне су керек. Былтыр су болмады, малымыз қатты қиындалдық. Жетпіс алтыдан бастап кем-кемнен құри берді. Ол судың құрыған балықшылар онша сезген жоқ. Арал теңізінде су көп болды, мына порт болды мына жерде. Порт моторлар кеп тұрады, әкеп балығын тапсырады. Ұзақтан ауласа, теңізде ұзақтан ауласа, оған мына жерде ребзавод, комбинат, шай, мына нелер пиром, ашарған дейді, үлкен баржаны тіркеп кетеді. Соған балығын пиромшық барады, балығын асады. Әр балықшыға продукт апарып беретін моторлар болды. Әптеде бір рет, екі рет кеп нан, пан, азық басында жатты балықшылар. Бұяққа келе алмай. Қайда далын кетеді балық аулап. Қазақстанның шекарасына дейін барып қайтады балықшылар. Балық аулап. Ол неше километр, 100 километр болып кетеді, 150 километрден көп кетеді, қонаға кетеді. Бұл жерде компас бар, компаспен жүреді, компасты қояды да. Ауды салады, ауды мұны жерлерге салады. Аралскийге бұл жерге птес қатынады, Аралскийге. Мына жерде бір мотор тұрыпты, птес тұрыпты. Ешкім онша білмегендер біледі, білгендер оны біледі, Арал теңізінде балық аулағандар біледі. Үйге келген уақытында ағамлар, үлкен балықшылар айтып отыратын, ой, ауымды жүріп кетпесе болғанды ғой. Птестің жолына салдық деп, Аралға қатынайын жолға түсіп кеткенде, сол салады. Птес жүріп кетеді, сүйреп кетеді, ол күшлі мотор, бейінті. Қарқып деген ау тұрыпты, бейінтіне орал олы, елі тұрыпты. Сол теңізден қалған естелік, мен постоянно барған сайын ұстап көреміз оны. Ayni vaqtda Orol bo'yi aholisining o'rtacha umr ko'rishi 64 yoshdan 51 yoshga qisqargan. Qoraqalpog'iston va Qizil O'rdada onalar va chaqaloqlarning kasallanishi hamda o'limi O'zbekiston va Qozog'istonning boshqa hududlariga nisbatlanganda ancha yomon ahvolda.
Халқымызда қазір кемқалдық кеселіктері, бүйрек кеселіктері, жүрек қан тамыр кеселіктері һәм кейінгі уақытлары қантлы диабет кеселіктері анықтауда, онкология кеселіктері анықтауда көрсеткіштер анықталып жатырыпты. Халқымыз арасында скрининг тексеру өткізілді 40 жастан астам халықта. Бұл қан тамыр, жүрек қан тамыр кеселіктердің ерте басқышында анықтау үшін. Бұл жүрек қан тамыр кеселіктері қазір жас саңламайтын болып кетті. Себебі алдыңғы уақытлары бір 40-50 жастан астам адамларда болатын кеселік болса, қазір бір 30 жастағы жастарда да жүрек қан тамыр кеселіктері анығып жатыр. Артериалдық гипертония кеселіктері менен науқасланған кеселіктер саны анағұрлым көбейіп жатырыпты. Себебі Мойнақ районы басқа жаққа қарағанда климаты, ықлымы дейміз ғой, климаты кескін, жазы құрғақ ыссы, жауынгершілігі аз болатығын, қысы қақыратан суық, һәм қатты суық желменен боратығын районда ықлымам климатам жүрек қан тамыр кеселіктері үшін, демалу орган кеселіктері үшін, аллергик кеселіктердің келіп шығуына себеп болып қалады. Бахардың біз қысқа тез өтіп кеткенін байқамай қаламыз. Жауын шашылар жүдә аз болады. Жазымыз бұлам қысқа, лекен қатты ыссы, бірақ бір маусымның ішінде бір уақытлары шаң тозалар көтеріліп, құмлар бораны пайда болып, адамлардың көзін аштырмайтын дәрежеге дейін демалу жолларын, кеселіктерін қозғатып жібереді. Сондай уақытлары науқасларымыз көбейіп, қабылдауға келіп, жүрек қан тамыр кеселіктерден басқа өпке демалу кеселіктер, бронхит, аллергик компоненттер менен, даже бронхиал астма кеселіктеріміз бар. Осы маусымдық тез қозғалатығын аллергик кеселіктерді көбеюіне алып келіп жатыр. Біздің ішіп жатқан суымыз таза су емес, сапасы белгілі суымыздың бұлам тәсір етеді. Бүйрек тас кеселіктері кейін пайда болып жатырыпты. Qoraqalpog'istonda ayollarning deyarli barcha guruhlarida kamqonlikning yuqori darajasi qayd etilgan. Yangi tug'ilgan chaqaloqlarning 87% kamqonlikdan aziyat chekadi. Orol bo'yi hududlarida oxirgi 20 yildan beri reproduktiv patologiyalarning yuqori darajasi, bepushtlik, homila tushishi, homiladorlik va tug'ilishdagi asoratlar kuzatilmoqda. Әсіресе мына homilador ayollarımыздың экстрагенитал кеселіктерінің көпшілік басымы қанқалдықпенен бүйрек кеселіктері болып есептелінеді, перинефрит кеселіктері болып есептелінеді. Homilador ayollarımız поливитаминдер комплекслеріменен биполитаминленіп келіп жатырыпты. Онан басқа балаларымызда гельминтозға қарсы антигельминтоз препаратларымызбенен жыл давамында тәминленіп келіп жатырыпты. Моторлар қалған жерінде қалды әр жерде. Оқылар мына жерге әкеп қойған моторлар бар ма қазір? Памятник әкеп қойды. Ең ол кішкенелері, небір үлкен баржылар, коммуналар қап қойды. Әкеле алмады, күш жетпеді. Оны кім күшлі, аяғынан Қазақстаннан келіп, аяғынан металломға кесіп металломға кетті. Андай ағаш мотопүлеклер, мотор қайықлар, ағаш плашкотлер болды, ағаштан ісленген. Олар шауып отқа яқты. Бүйірге Жарылғап деген хәкім Мойнаққа хәкім болып келгеннен кейін, қазір Қоңыратта тұрады Жарылғап аға. Жорамыз хәкім болып келгеннен кейін соның басшылығында қайтан бұл моторлар келіп қалды. Болмаса бұлам жоқ еді, бұл кесіп әркім әкетіп қалады. Сол нетіп моторларды алдырып, әкелдіріп, мына жерге әкеп қойды. Музей қылып қойды. Музей қылып қойды. Сол Жарылғаптың арқасында сол жерде сол моторлар қалды. Болмаса бұны ham kesіп алып кетішерді. Бұлам жоқ еді қайта. Соның арқасында сол моторлар әкім болып тұрғанда соны әкелдірді. Hozir mana mahalla faollari tomonidan Navro'z bayrami malakalar tashkillashtirilayotgan ekan. Shunday bayramga tashrif buyurdik, ko'rmoqchimiz qanday bo'ladi bu.
Xor mayli. Assalomu alaykum. Nima jarayon bo'lyapti hozir bu yerda? Bu yerda hozir sumalak siyli bo'lyapti, o'zimizni mahallamizga. Bu yerda endi kichkina bala, baxshamizning bolalari xalq milliy o'yinlarni ko'rsatib beryapti. Bolalarimiz o'zlari milliy kiyimda, Qoraqalpoqning milliy kiyimlarida qo'shiq aytib, o'yin o'ynab, o'z ko'nglarini ko'taryapti. Necha soat qaynaydi bu? Bu umuman 15-16 soat qaynaydi. Hozir bir 2 soat bo'ldi qaynaganiga. 15 kilo bug'doyni undirib, shuni sutini chiqarib, shunga suv solib qaynatyapmiz. Hali kechqurungacha 12largacha qaynaydi bu. Keyin pishadi. Keyin pishadi. Qaqıldasıb basqılan ay düşürlər qara qalpaqda. Av düşmanla mirimsiz istimunliklə Orosda buyruq qatar qulun baylağa. Ulan kiye gerisi oynağa. Nihoyat biz Orol dengizidamiz, Mo'ynoqdan uzoqdamiz. Lekin afsus, bu yerda suv yo'q.
Biz hozir Orol dengizini aynan suv qurgan joyiga qarab yo'l olmoqdamiz va bu yerda hozir kanallarga ko'zimiz tushdi. Ochig'i o'zim qaysidir ma'noda hayratga tushdim. Bu ham fojiali, ham ayanchli. O'zingiz ko'rishingiz mumkin. Endi u dengizni qurishiga nima sabab, nima uchun quridi? Dengizдің құруының себебі адам ол теңізді құртқан. Адамlar Qanday qilib? пақтаны көбейіп жіберді. О уақытта Союзға қарайтын еді. Союзға қарайтын еді. Союз пәлен гектар план пақта берсе, соны белгілеп орындамаса, жұмыстан кетеді. Сол жұмысты пақтан орындаймын деп су ашып қойды. Қарақұм каналынға жіберді ана жаққа. Қарақұм каналын құрып құмға ағып жіберіп, бері жіберді Қарақұм каналын. Кем-кемнен су азая берді. Әдеп теңіз болды. Әмудерия мен Сырдарияны көрген жоқпын да, Әмудериядан мотормен жүргенде моторлар деген алдына жүре алмай тұратын еді ағыстан. Су көбейді, екі шетіне толып ағып тұрады. Ең кейіннен балықлардың қырылуы, су тұзы ашып бара жүргенде тұзлығы. Тұзлашу, шор тұз болып кетті. Шор болып бара жүргеннен кейін. Ең кейіннен дарияның ішіне дұрыс су азмас су жоқ болмай қалды. Келіп тұрды азмаз. В общем, құрып қалған жоқ, келіп тұрды, азмаз келіп тұрды. Сол балықлар ана тұздағы суға шыдай алмайды. Дарияның ішіне ұрып кетті ғой, қарап басты бәрі. Қандай балық керек? Дарияның ішінде тонна балықлар шықты. Дарияның іші балыққа симай қалды. Үлкен дарияның іші. Колхоз, әр мәкіма бұл жерде колхозлар көбейді. Планын бір айдың ішіне жетпей орылап кетті бәрін. Кейін зауыт балықтамаймыз деп, тек бір нәрсе қалды, тірі жәлік. Олам жаңа құрт тірі Арал теңізінде, басқа жоқ, жәлігі жоқ. Балықлар жоқ umuman, өліп кетті. Қай балықлар қашан сәріп капшоны болып қалып қалды. Яғни düşі суға дарияға ұрып кетті ғой, су деп. Өзіңе мына жайдың ішінде отырсаң, хауа келмей қалса, далаға асып шықпайсың ба? Сондай балықлар тұз ашып бара салғаннан кейін дарияға ұрып кетті ғой бәрі. Айттым ғой жаңа. Тонна балықлар шықты. Еш колхозлар бір айда орылап кетті, план қанша консерві зауыт еш қайсысы алмайды, каптенем алмайды, балықлар қалды. Соны балықшылар, қазіргі Арал теңізінен балықшылар айтады. Сол балықлардың кебетейіне ұшырадық дейді. Не бір балықлар төкті ғой суға.
yo'l bo'yi kelayotganimizda biz o'yladik, misol uchun dengizga boryapmiz, Orol dengiziga suv, faqat oldin eshitganmiz bu haqida deysiz. Lekin kelganingizdan keyin shunaqa hissiyot bo'lyaptiki, qirg'oqqa borgani sari tushunib yetasiz. Bu dengiz borgan sari kamayib, borgan sari so'lib bo'layotganini his qilasiz. Үлкен балықшылар, соғақта үлкен дегеніміз, балықшылар дегеніміз, қарылар дегеніміз, елі пенсияға шыға алмай жүрген адам екен, біздер жас болғаннан кейін айтып жатырса, ей балалар, Арал теңізінің су құрып баратыпты. Сонда жас балықшылар, ей қойса аға, Арал теңізінің суына құруына миллиард жылдар бар елі. Осы сонша су қайыққа құрайды деп айтатын еді. Ей жақ балалар, сілеп байқамадыңыз. Мына суды орталап көрдіңіз бе, кем-кемінен ашып баратыр деді. Тұзы көбейіп баратыр судың деді. Арал теңіз су құрып баратыр деді. Солар білген екен ғой үлкен. Теңіздің дауысы шуылдап ұрып тұратын еді дауысы. Приятный бір бәрде, мұз көтерілерде, нетерде бір самал мияқтан болса да бір приятный самалмен желпіп кететін еді. Приятный бір иісілер теңіздің хауыры кеп желпіп адам сипап өтіп кететін еді. 5 yildan keyin yana qaytib keladigan bo'lsang, bu yerga hozirgi Orolga yana bir necha kilometr pastga tushishingga to'g'ri keladi. 10 yildan keyin qaytib keladigan bo'lsang, o'nlab kilometr pastga tushishingga to'g'ri kelar balki. Va tushunasan Orol qurib borayotganini va tushunasan bu yerda hech qanaqa jonzot yo'qligini, hech qanday baliqlar yo'qligini tushunasan. Atrof sho'r bo'lib tuzga botib yotganini tushunasan. Kelib doimiy cho'milib bo'lmasligini tushunasan. Yaxshi gap bor, baribir umid oxirgi bo'lib o'ladi deydi. Balki Orol qaytib qolar deysan. Qayerdadir xayollaringni bir burchagida shunaqa umid paydo bo'ladi. Endi hozir prezidentimiz Aral tengizi qurib qolgan, meni yaxshi o'ylab topdi. Sho'lga chidamli har turli seksegul, qandim deymi, qarabaroq deymi, yegib o'tiribdi. 3 yildan beri, hozir 3 yil bo'lay turma, жұмыс qizg'in. Men ko'rsangiz, men samolyotlar uchib o'tirman aeroportdan hozir. Bo'lay kelib tuxum shashib o'tir, yegib o'tir, lesqozlarning жұмыс qizg'in. Hozir yekkan seksegullarga buyruqsiz bo'ldi. Ulkan bo'lib qoldi hozir. Soncha ana tengizdan ko'tarilib o'tirgan tuzni ustab qoladi deydi. Al o'zim soni ustab qolmayman ekan, ko'rib bu qalayın deydi. Mana bizning uy ketdi qo'y mana. Mana yerda seksegullar chiqib o'tir, ulkan seksegulning shaqasin sindırıp alıp ağzına sasan açtı tuzday. Kaptalında su var kanal. Şayip ağzına sasan düşüyor. Dursa mı ustab qoladi uni? Hammamiz eshitganmiz, bilamiz, Orol bo'yida qirg'oq tuzga to'la degan gapni hech kim inkor qilmaydi. Shunchaki men balki sizga qiziq bo'lar, men o'zimga qiziq bo'ldi. Shu tuz miqdorini ko'rsatmoqchiman sizga. Mana qirg'oq, dengiz qirg'og'i. Mana marhamat. Mana shu tuz hammasi. Hozir aytishyapti, Mo'ynoq aholisi, xalqi qanaqa yashaydi hozir? Nima qiladi endi? Hozir Mo'ynoq aholisi yaxshi yashaydi. O'zingga baylanishli yashov. Kim ishlaydi, sol ishlaydi degan qo'y. Sonda ishlaydigan bo'lsa, жұмыс ko'p. Kim ishlasa, almapis og'zima tushib yashayversa bo'lamaydi. Kelgan vaqtimda осы Арал теңізі 70 километр алыста жайласқанлығын білдім. Егер Mo'ynoqqa не келсе, теңіз қайтып кетсе, шыбырлаған теңіздің толқынларының дауысын, кемелер, пароходлардың дауысын, халықлардың несін, деңіздің дегөрегінде жүрген балалардың, хаяллардың, халықтың жүргенін, олыма басқаша цивилизация болар еді да бұл.
orolliklarning ko'pchiligi ishonishadi qachondir orol albatta o'z holiga qaytishiga. Balki buni ko'rish bizga nasib qilmas. Lekin hech bo'lmasa biz tushunishimiz kerak bizda nima bo'lgan ekanligi, balki bu orqali o'zimizni ekologiyaga bo'lgan munosabatimiz o'zgarar. Balki bu orqali biz tushunarmiz qanchalik darajada atrofimizdagi ekologiya, suv qanchalik muhim ekanligini tushunarmiz. Ha, qaysidir ma'noda siz o'ylashingiz mumkin, biz dengizni yo'qotib bo'ldik, nima qilamiz u haqida o'ylab yoki dengiz hech qachon qaytmaydi deyishingiz mumkin. Qaysidir ma'noda haqsiz. Lekin biz o'ylaymiz, aynan shu fojiani qo'ldan kelgancha ko'tarish kerak, qo'ldan kelgancha bu haqida gapirish kerak. Odamlar bilish kerak bu haqida.